Павлодарда бизнесті дамытуға арналған қайтарымсыз гранттар негізсіз үлестірілген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті 5 жобаға бөлінген 17 миллион 500 мың теңгенің желге ұшқанын анықтады. Комиссия мүшелерінің бірі өз туысын жеңімпаздардың қатарына қосып жіберіп, әлеуметтік маңызды жобаларды қабылдамай қойған. Жұпар Елеуғожина медицина саласында инновациялық жоба әзірлеген еді, бірақ комиссия қарамастан ысыра салды дейді. Сондықтан жоғары грантқа өтпей қалған үміткерлермен бірігіп кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасын сотқа берді. Защита зум бойынша болды да, и онда қарай экрандар болды. Кім оны көріп отыр менің защитамды, қандай адамдар қатысып отыр, ондай нәрсе болған жоқ. Шындығымды айтсам, защита формальный болды. Жюри член комиссияда отыратты, өзінің туысына грантты бөліп береді. Жобаларды бағалау, осы олардың берген құжаттарына байланысты болып бағаланады. Осы презентациялау, бұл жалпы өзінің көрсету, өз жобасын ауызша айту деген сөз. Ал негізгі шешім осы құжаттар негізінде қабылданады. Биыл бизнесті дамытуға арналған гранттар беру үшін бюджеттен 89 миллион теңге қаржы бөлінді. 500-ден аса үміткердің арасынан 21-і таңдап алынған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті конкурстық талаптардың өрескел бұзылуына жол берген басқарманың әрекетіне заңдық тұрғыдан баға беру үшін салалық министрлікке ұсыныс жолдады.